қазақша әңгіме жетім достар менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар араларыңызда 90 пайыз көрермендер менің арнама тіркелмеген екен сондықтан подписаться деген бөлімді басып арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жаз ортасының қоңыр кеші ұлытаудың бөктерінде кештің қоңыр салқын желі еседі күн батып ымырт жабылып барады күн батысты қалың қара бұлт басқан айнала күңгірт тартқан төбелер қоңырқай тартып түн тыныштығына қарай бойсынған сияқты сондай жүдеп сарылған төбелердің арасымен үш салытты келе жатыр екен бұлардың беті қалың таудың іші күн батыста алыста жауып бір еді сол алыста күн күркіреп жатты анда санда көкжиектің тұсында күн жарылып тұр бұл жігіттер иесіз таудың ішімен түнде жүріп өтпек болып тау сыртындағы елді бетіне алып жалғыз аяқ жолмен түн қатып келе жатыр еді осы кезде таудың сыртында жігіттер келе жатқан жақты бетіне алып жалғыз жаяу бала келе жатты жол үстінде ұмырт жабылып қас қарайған шақта жалғыз келе жатқан баланың ойында үлкен мұң қабағында қалың қайғы бар еді табиғат балаға қатал суық көрінеді жан жақта жүдеу тартып жұмырланған бос төбелер қайғылы сырымен дүние шерімен сазарғандай бетіндегі ақ көде сары селуді сүйретіліп сумаңдап соққан түн желі желпиіс қозғап сілкіп тұр он жасар қасымның бұдан бір жыл бұрын кәрі анасы өліп еді одан жарты жыл бұрын өзі туған әке шешесі өлген өз әке шешесі өлгенде қасымның сүйеніші болып қалған кәрі жесі бар еді қасымның кішкентай әлсіз басы тағдырдың бұның басына келерлік барлық соққысын түгелімен көріп шыққан алдыңғы өлімнен кейін жарты жыл өткенде кәрі әжесі де өліп кетті бұрынғы бала бұрын еркелікпен жылайтын қасым әжесі өлген күні шын қайғымен жылап еді басына аспан құлағандай уайымды сол күні көріп еді жақын жанашыр туысқаны жоқ болса да маңдайындағы ел әжесінің өлігін үйден алып шығарда кішкентай қасым үлкейген кексе кісі айтатын зардың бәрін айтып шешесінің үстіне жығылып айрылғысы келмей құшақтап әжетай мені кімге тастап кеттің мені неге ала кетпедің менің қаңғып қалғаным ба менің шынымен сорлы шынымен де жетім болғаным ба деп зарлағанда елдің сай сүйегін босатып кәрі жастың жүрегін еріткен болатын қасымға өзге өліктің бәрінен әжесінің өлігі батып еді әжесі демі үзілген мүйітінде қарсы алдына аяқ жағына қасымды отырғызып қойып содан көзін алмай жатып үзілген кәрі кеудесінен жаны шыққанша қасымға ендігі қайғының қаншалықты ауыр болатынын біліп бұның сорлы болған пішінін көруге өзінің көзі шыдамай ескіріп барлық күшін жиып езу тартып күлген сияқтанып жатып еді жарықтығау. сонда өмірді тілесе қасым ер жеткенше деп тілеген екен ғой құлынымның бұғанасы қатқанша рахмет сорлы қылып қақсатпа зарлатпа көрде мені күңіретпе деп тілеп еді әжесі осы тілектің үстінде өліп еді қасым сол күнгі жылауынан бастап үлкен кісідей қайғыға қарлы күйге түсті шешесін жоқтап жылағанда ел жіреп сүйген атасы өз әке шешесі түгелімен көз алдына келіп елестеп кешегі жылы ұяны көз алдына әкеп тұрғандай болушы еді қасым бәрінің де атын атап шақырып кішкене ақ сүйеніп тұрып жалғыз өзі оңашаға кетіп зарланып жылаушы еді бірақ күндер өтті қасым жетім болды жетімдік бұған өзін барлық суық пішінінде емін еркін танытты қатал тағдыр мықты қолымен қатты ұстады күннен күн өткен сайын әжесі келмейтін болып алыстай бастады оның бейті ұлы ұлытаудың бөктерінде алыста қалды ауыл тау асып көшіп кетті әжесі тірі болғанда күн қасымның көңілін сұлу сағымдай жазғы тұрғын мамық түсті бұлттай болып қайта оралмастай боп жоғала бастады әжесінің мұны уаттап айтатын ертегісі кешкі мезгілде алдына алып күшіне отырып тербетіп айтатын сезімді қоңыр әні де жоғалды бәрі де өшті әжесі өткен соң жақынымын деп жаны ашыған ие болып шықты иса деген ағайыны қасымды қолына алды қасымның әке шешесінен отыз шақты қой он шақты қара қалып еді исаға қасымның малын берерде жұрт жетімнің малына қиянат қылма өзін адам қыл күт асыра жылатпа деп тапсырған болып еді исаның балалары көп малы жоққа жақын кеде болатын ұрысқақ долы қатыны қадиша мен иса қасымды алғашқыда қолына кіргізіп алысы мен малды өз малындай өз мүлкінде баурай бастады түнде ел жатқанда жетім қозыдай тас бауыр болып қалған қасым жат ұйықтай алмай көрпенің астында үндемей жылап жатқанда иса мен хадишаның әңгімесін естіп еді сонда олар қасымен бірге келген малдың санын азайтқысы келіп әрқайсысының түсін атап әне бір көк саулық пен қара қойды соғымға жібереміз қасқа сиырды сатып үй ішінде бала шағаға саудагерден пұл аламыз деп ашыққа салып кеңесіп жатты қасымның көрпе астында жылап жатып мұрнын тартып дыбыс бергенінде оларды бұрынғы әңгімеден тыйған жоқ қасым осы түннен бастап бар қайғыны ішіне жия бастады маңайындағы көрші қатындар сенімсіз шалдар барлығы бала малыңа ие болуға жарамайсың әй сен иса жейді ғой сенің малыңды құртады ғой ие бол деген сөздерді айтқыштап қоятын қасым сөйлеп орынды сөз айтып жеңе алмайды бірақ көңіліне жетімдік әлсіздік қайғысы зіл қара тастай орнап қалды аз заман өткенде бұрынғы толық ажарлы қасым әппақ болып қурап жүдеп ылғи қабағы түйіліп қайғы сызығымен жүріп алды жалғыздық сорлылық көбін барлық пішінімен білдіріп болып еді бұрынғы кішкене әлсіз ойымен, нобайын сезіп қорқып күткен суық күн қасымның басына күннен күнге суық қолын созып жақындап келе жатты қасымның малы ұсақтала бастады мен жетім емес пе менің малыма тигенің обал емес пе деп жылап айтқан жұрттан ұғынған сөзі әсер бермейтін болды көк саулықтың мойнынан құшақтап жабысқан жолында иса мен хадишадан қабат таяқ таяқ жейтін болды жылаған сайын тамақ бермейтін болды алғашқы қайғылы күндегі қасымның қадірі де ұзақ болған жоқ еді екі үш күннен соң иса мен хадишаның сезім дегендей білмейтін көп болған көңілдері бұрынғы тас қалпына келіп еді олардың балалары бірінен бірі ерке болып шықты қасым қаға берісте қалатын болды қасымға таласа тармаса күн көру керек болды мал ұсталғаны басында қайғыртып жылатып кішкене сорлы жетімнің ішіне у болып жиналып жүрсе де әбдереден соң қайғы да бір бөлек қалды енді қасым тамақты да жөндеп ше алмайтын болды жыламаса әке шешесі бар балаларын кезек оның үстінде олардың ерекісінен таяқта та жей бастады қасымға бұдан соңғы бір қайғы болып малды қарастыру қозы бағу шықты аздан соңда да өзге балалар тілазар кәпір бармайды деген атпен құтылып қалатын болды иса мен қадишаның бейілді қабағына ырза болатын күйге келген қасым тезек теретін болды малдан кешке келіп сүрініп жығылғанда қасымға босандық, еркіндік жоқ болатын кейде иса өз балаларын олардың малы жоқ малдың иесі қасым деп қойып олардың еріншектігіне өзі құрық беріп қасымның бишаралығын ашық арамдықпен қақпай қылып та қояды бұл хәлдің барлығын сорлы жетім көңілінде күннен күнге өткен сайын айрылмастай үлкен у болып жиналып жүрді қасым енді барлығын өзіне қарсы арналған арамдық өгейлік құлық пен кәпірден мінезден қабақтан жарты сөзден ұғатын болды тұрған ауылында бір адамның мейірімді мінез көрмеген соң ешбір жанмен сөйлеспейді Көз күндей жабырқап жүдеп қабағы қатқан қайғыда сырт пішіні момын сияқтанды бірақ ішіне ылғи жетімсіреген жалғыздықпен бірге дүниеге сенімсіздік ешкімге жуымайтын жат бауырлық нығайып орнай бастады бұл мінез өсіп күшейіп ішіне мұздай болып қатқан сайын қасым ашулы болып қаны бұзыла бастады оның үстіне үнемі аштық күтімсіздік ауыр жұмыс қосылып ойын шатастыра берді әжесі өлген соң көңілінде бір күн тіршілігіне сүйсінгендей ашық күн болмаған кішкентай қасымның түсі де көңілі де қартайып жүдеп барады бұл уақытта қадишаның қолы үйреніп қалған таяғы күннен күнге жетім ит жаман неме деген сөзге көзге шұқып шұқып жиі тие бастайтын болды бүгінгі қасым жалғыз келе жатқан түннің алдында таңертеңнен кешке шейін иса мен хадиша бұны үйіне жолатпай ауылдан қуып жүріп сабап еді ақырғы кеш алдында күні бойы жылумен үздігін әлі бітпеген қасым жетімдіктің барлық сорлығына бойсынған пішінмен исаның үйін жағалап келе жатыр еді жаутаңдаған көзімен жылы шырай іздеп келе жатқанда алдынан бұрынғыдай зәрленіп тұрған исаны көрді иса бұған сен қарсы келдің деген зілмен тағы да ұрмақшы болып қарсы жүгірді сол уақытта қасым жаны күйіп шыдай алмай жылап жүріп сөйлей мені мұндай сорлы қылғандай не жазып едім неңді жеп едім жазығым құрап қалған жетімдігім бе деп жерде жатқан үлкен тасты ала салып төніп келіп қалған исаны тізесінен періп кеп жіберіп далаға қарай қаша жөнелді иса аузына келгенін айтып боқтап аяғы мертігі бақ бақтіп отырып қалды қасым сол бетімен тас лақтырып қуған балыларға жеткізбей үлкен тауға қарай жөнеліп кеткен ауылға енді қайта бар алмайтынын біліп зарлап еңіреп әжесімен атасының атын атап шақырып келе жатқанда бұрыннан ойлап жүрген бір көмескі ниеті есіне түсті ол ниеті ел жайлаудан қайта оралып қыстауға таман жақындаған соң сол қыстау маңында зираты бар әке шешелерінің басына бармақшы еді олардың басына мал сойып апарып құран оқтамын дегенде иса мен хадиша ұрсып қабыл алмай малды сойғызбай қойған еді қазіргі қасымның ойы енді баратын қорған жоқ болғандықтан сол қораға барып сол маңайда қалған жатақтарға жетіп тау бөктеріндегі әке шешелерінің басына барып қабырын құшақтап жылау еді тау асатын жолда жалғыз келе жатқан зар еңіреген жетім бала қасымды алып келе жатқан секілді қасым жүгіре бастады шошынған қабақпен алды артына қарай берді жетім көзі белгісіз бірдемені күткендей болады пайдасыз күту ішінен қатты қорқып келе жатса да көзіне көрінер тірі жан жоқ қап қараңғы түн болды қасым тау ішінде келе жатыр бұдан кішірек күнінде көп естіген қараңғы сырлы әңгімелер болушы еді түнде кездесетін жын шайтандар қара түндей жалмауыздар сау адамды қағып кететін перілер бұлардың талай рет түн жүргіншілерін шошытқан жындыларға көзіне көрініп елестеген әңгімелері кішкентай қасымның көңіліне әбден қонып онсыз да науқасты әлсіз қиялында мықты орын алып қалған еді бұл уақытқа шейін қасымды қайғы жазықсыздық ашу жетелеп дедектетіп келіп жатыр бұдан бұрын қайта қайту исаның пішінін көруден де өлімді таңдап алатын еді сол күй қорқынышты ойлатпай алып келіп еді қазіргі уақытта қараңғы түннің қара желі қартайып түн түсі суи бастаған сайын қасымның жүрегі қалтырап шошынып елеңдеп келіп жатты оның үстінде алыстағы бұлт жиі жиі күркіреп аспан жарылардай болып отыр түнгі тау қара жартас алыстан перілер мекеніндей болып жарқ етіп қайта қараңғылыққа батып та жоғалды таудың қараңғы сырлы сайлары жартастың қалың көлеңке басқан қара күйде болып еді шошынып өне бойы мұздап жүрегі лүпілдеп соғып кетті бұл кеткен сол тоғай ішінен ұшқан жынды құс еді бірақ қасымға ол көптен күткен қараңғы сырлы күшті қуаттың бірі болып көрінді сол кезде қасымды шешесінің қабырына қарай тартқан жетім жүрек өзге денесінің іркіліндей дегеніне ерік бермей үлгері дедектетіп алып жүріп кетті бірақ бұл уақыттағы серігі Перште періште дегені осы ма әлде жын ба әйтеуір енді алдына бұлдырап елестеп жүгіргендей болып елеңдеген бір нәрсе жолын бастап келе жатқан сияқты қасым бір уақыт кісі екен деп ес көргенде болып еді артынан шоши бастады жүрегі сенімсіздік тағы да лөпілдеп соқты ақырын жүріп кейіндегісі келді бір мезгілде бетіне құтырып ысқырып келіп ұйқыға бір ұйқыын соққандай болды жасқанып көзін жұмды қайта ашса қараңғы түнде оттай жанған ала көз ашумен түксиып қарап тұр екен алдына тісі ақсиған ұзын бойлы қолында ұзын қара пышағы бар қарақ кісі тұр екен даланың жыны осы ғой деп ойлай беріп еді анау қасымға әмірлі дауыспен ақырып артымнан еріп жүр әлсіз денеңнің шаршап талғанына қарама аяғыңа кірген тікенге жырған тасқа қарама өліп қалсаң да артымнан еріп отыр деп жүріп кетті әлсіз жетім ағатай жетіммін дей беріп еді Ала көз қайта жарқ еткенде артынан жүгіріп кетті қасым өкпесі үзілгенше ентігіп жүгіріп отырды көз ұшына жоғалып кетті түн ортасы болған кезде таудың осы мөлшеріне бөктерінде келе жатқан үш жігіт жетті бұлар аяңшыл аттардың екпесімен тастақ жолды тықырлатып таудың сала саласынан бір құлап бір өрлеп жолды қулап келе жатыр еді ұзақ жол жалықтырып түн ұйқысы жеңе бастаған жүргіншілер бірінің артынан бірі түсіп тізіліп келе жатқан бір уақытта бір тоғайдың тұсына келгенде аттары оқсырып ішін тартып тоғайға қадалып жүрмей үркіп тұрып алды сол уақытта жаңбыр бұлты тауға таман жақындап жел қатаңдап күннің күркірегені жиілеп тұр еді күн әдетінше жарқ етті сонда үш жолаушы алдарындағы ағашқа сүйеніп жығылып қатып тұрған баланы көрді басында бұлар шошып аттары да үркіп атып кетсе де артынан оралып дыбыстап әлгі жерге қайта оралды бұлардың көп айғайына ешкім дыбыс бермеді аздан соң аттан түсіп қасына келіп қараса жыртық киімді өңі құп қу болып кеткен қаннан айрылып жүдеген он бір жасар бала екен ол өлік бірақ денесі әлі түгел мұздап та болған жоқ екен бұл әңгіменің авторы қазақтың жазушысы мұхтар әуезов достар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар сіздердің араларыңызда 90% пайыз оқырман менің арнама тіркелмей менің видеоларымды аудиокітаптарымды тамашалайды екен сондықтан төмендегі подписаться деген бөлімді басып арнама тіркелуді ұмытпаңыздар сіздер бұл арқылы қазақша контенттің көп болуына үлестеріңізді қосасыздар барлықтарыңызға рахмет